Бұлғына Ақтөбеде спорттық шаралар дайындастырылды. Қарғалауындағы балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде дзюдодан қалалық ашық турнир басталды. Жарысқа 220 бала қатысуда. Олар 10 салмақ дәрежесі бойынша бақтарын сынайды. Айтып өткен жөн, жарыс қатысушыларының басым бөлігі республикалық және халықаралық додалардың жеңімпаздары. Бүгінгі турнир спортшыларға алдағы өңірлік жарыстарға қатысуға дайындық болды. Маусым айында осы возрастқа ашық абы облыстық чемпионат өтеді. Сол асық облыстық чемпионатқа бүгін қала чемпионаты өткен, сол жарысқа іріктеу өткізіп жатырмыз. Жарыс екі күнге жалғасады. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер грамотамен және де медальдармен марапатталады. Және де бүкіл ақтөбеліктерді бүгінгі бірлік күнімен құттықтаймыз.